Саламатов. Қазақстанда апта басынан бері 12 мемлекеттік қызметкердің сыбайлас жемқорлыққа қатысты заңды белшесінен басқаны анықталды. Олардың арасында басқарма басшылары, әкімдік өкілдері мен әкімдердің өздері де бар. Бұл туралы Қазақстанның сыбайлас жемқорлықпен күрес агенттігі мәлімдеді. Осыған байланысты енді 100-ге жуық сотқа дейінгі тергеу жұмыстары басталған. Өткен аптада бізде сырым айтып кеткендей 100-ге жуық қылмыстық іс тіркелген болатын. Және те 12 лауазымды тұлға ұсталып, олардың 4-еуі қамауға алынған. Бармақ басты көз қысты әрекетке негізінен құрылыс, жер қатынастары, білім және денсаулық сақтау саласының өкілдері барған. Мәселен, Алматы облысы Қарасай ауданындағы әкімдік өкілдері мемлекеттік сатып алуды майшелпекке айналдырам деп 33 миллион теңгені қалтасына басқан деген күдікке ілінді. Ал Нұр-Сұлтан қаласының спорт және мәдениет басқармасының басшысы 10 миллион теңгені жымқырды деген күдікпен жер көкке белгілі болды. Алматы облысы бойынша сыбайлас жемқорлыққа қарсы қызмет аса ауыр қылмыс, жемқорлық қылмыс жасау күдігі бойынша облыстың Қарасай ауданы әкімінің орынбасары мен жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің өкіліне қатысты сотқа дейінгі тергеуді бастады. Сыбайлас жемқорлық агенттігінің құрығына түскендер арасында Түркістан облысы Келес ауданындағы мемлекеттік қызметкер де бар. Күдікке ілінген білім бөлімінің басшысына қатысты бүгінде сотқа дейінгі тергеу жұмыстары да басталып кеткен. Антикоррупционной службой Туркестанской области проводится досудебное расследование в отношении руководителя отдела образования Келесского района. Он подозревается в подкупе свидетеля для дачи заведомо ложных показаний по уголовному делу, расследуемому отделом полиции Сарыағаштағы района. Айта кетейік, Келес ауданы білім бөлімінің басшысы даудың астында алғаш рет қалып отырған жоқ. 2019 жылы арымат етін сөз айтты деп журналист Амангелді Батырбековтің темір торға тоғытылуына себепкер болған еді. 2 жыл 3 айға сотталған журналист көп ұзамай ақталып шығып, шенеуніктің үстінен арыз түсірді. Облыстық антикоррупция департаментіне барып арыздандым. Осылай Келес ауданы білім бөлім басшысы өзіне қатысты қылмыстық істе жалған айғақ беруді менен сұрап, маған жаңағы осында пара ұсынып жатыр деп. Осылайша қос тараптың тартысы тағы да жалғасын тапты. Бұл іске қатысты соңғы нүктені сот қоятын болады. Назерке Күбасова, Абзал Тұрабеков, Отырар телеарнасының жаңалықтар қызметі.